Бар сосын. Бассейн ма? Бұл бассейн Шымкенттің палауы жаңадан. Жақындатып түсірші. Дәкең құрметіне құда қалды. Дәкең құрметіне. Қазір көреміз қандай палау екен. Астанадан арнайы келген палау жеуге. Шымкентте осындай нәрселер көп өзі. Аны жақындатшы, жақындатып тұршы. Бұл не екен, ішін көрейікші. Секрет тобы ма? Айтпайсыңдар ма рецептін қайтып жедің? Біз официант болдық, білмейміз. Поварлар айтып кетті. Поварлар ғой істейтін. Қай жақтың поварлары? Поварлар. Өзбектер ғой. Өзбектер ма, афганецтер ма? Өзбекше сөйлейді ма? Ауғанша сөйлейді ме? Қазақша сөйлейді. Сөйлейді ма? Мына сілекей ағып кетіп жатыр ғой. Тамақ пісем дегенше мынаны. Ана ашылып жатыр, қара. Қалай жейміз? Мә, қазы бар екен мына ішінде. Қазы да. Перепелиный ма енді? Бөдене ма? Бөдене.